Мен 418-ші жалпы медицина курсының студенті Нұрсейіт Лаура. Бүгін сіздермен өкпенің салыстырмалы аускультациясын жасау техникасын көрсететін боламын. Ол үшін ең алдымен біз аускультацияны жүргізбес бұрын пациенттің оң жақ бетінде тұрамыз, және де пациенттің жаңағы киімін беліне дейін шешуін өтінеміз. Өкпе аускультациясы бізде жоғарыдан төмен, оңнан солға, артынан, бүйірінен симметриялы нүктелер бойынша жүргізілеміз. Ең алдымен біз аускультациясын ең алдымен бұғана үсті шұңқырынан бастаймыз. Және де пациенттің дем алып дем шығаруын сұраймыз. Дем алып дем шығарыңыз. Және де бұғана астына түсеміз. Және де бұны да симметриялы түрде жүргіземіз. Және де осы сол жаққа келгенде, екінші қабырға аралыққа келгенде біз аускультацияны тоқтатамыз. Және де жаңаға кейін осы оң жақтың бұғана жаңаға орта сызығы бойыменен 6-шы қабырға аралыққа дейін аускультациялап шығамыз. Бұдан кейін науқастың осы жаңағы біздің қолын жаңағы иығына қоюын сұраймыз. Және де осы арқылы біз бүйір жақтарын аускультациялаймыз. Яғни бүйір жақтарын аускультациялау бұл қолтықтың ортаңғы сызығы бойыменен бізде 3-ші, 3-ші және де 4-ші қабырға аралықтарда аускультациялаймыз. Келесі бізде қолтықтың алдыңғы сызығы бойыменен 5-ші, 6-ші қабырға аралықтарда аускультациялайтын боламыз. Кейін қолтықтың артқы сызығы бойыменен біз 7-ші, 8-ші қабырға аралықтарда аускультациялайтын боламыз. Барлығы бізде симметриялы түрде жүргізіледі. Бұдан кейін науқасты кері бұрылуын сұрап, және де кері бұрылуын сұрап, қолыңызды жібере берсеңіз болады. Және де жаңа сәл еңкеюін сұраймыз, және де қолын бір-бірімен айқастыруын сұраймыз. Және де бұл кезде біз жауырынның жаңағы үстіңгі бөлігінен бастап біз аускультацияны жүргіземіз. Яғни жауырынның үстіңгі бөлігін аускультациялаймыз. Бұнда яғни симметриялы түрде жүргізіледі. Және де келесі бізде жауырын жаңағы аралық бойыменен аускультациялаймыз. Келесі бізде жауырын астына түсетін боламыз, яғни жауырын астына аускультациялаймыз. Және де біз осы 10-шы қабырға аралыққа келгенде біз аускультацияны тоқтатамыз. Және де науқастың осы кезде кері бұрылуын өтініп, бұның жаңағы тыныс алу жиілігін есептейтін боламыз. Яғни ол үшін біз ең алдымен пациенттің жаңағы қолын пульс есептегендей етіп ұстап, және де оны жаңағы кеуде қабырғасына қоюын өтінеміз. Және де 1 минут бойы жаңағы яғни осы тыныс алу жиілігін есептейтін боламыз. Бұл жерде біз тыныс алу жиілігін есептедік 17 рет минутына. Және де қорытындылай келетін болсақ, тыныс алу бізде визикулярлы, себебі жаңағы оның тембрі жұмсақ үдемелі болып келеді, және де тыныс алу кезінде Ф дыбысына ұқсайтын дыбыс естіледі. Және де бүкіл өкпе бойымен өткізіледі, және де тыныс алу
фазасы басым болып табылады. Және де патологиялық тыныс шулары жоқ, тыныс алу жиілігі 17 рет минутына.